Конституция латын тілінен енген сөз. Қазақша мағынасын ел мемлекет болудың тетігі деп пайымдаса болады. Онда маңызды үш мәселе. Мемлекеттік және қоғамдық құрылыс, адамның немесе азаматтың құқықтық мәртебесі және мемлекеттік органдардың қызметтік жүйесі қамтылған. Армардақ талас шырты. Бүгін атазаңымызға 18 жыл толып отыр. Ендеше ел тірегіне айналған атазаңымыздың тарихына бірге үңілсек. Әр елдің жазылған, жазылмаған өз конституциялары бар. Қазақ елінде аталмыш идеялар Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәуке ханның жеті жарғысында нақты көрініс тапқан. Жалпы қазақ қоғамында, қазақ тарихында осындай атазаңдар болды. Жалпы көшпелі қоғамның өзінің мәдениеті, өзінің ерекшелігі болғаны белгілі. Әрине біреулер айтады, көшпелі қоғамда сондай заңдылықтар болған жоқ деген пікірлер, кері пікірлер бар. Оларды естіп те жүрміз. Шын мәнінде көшпелі қоғам нағыз демократиялық жүйеге бағытталған қоғам болатын. Мысалы, көшпелі қоғамда осы заңға бағыну ерекше бір орын алды. Қолданыстағы заңнама жалпы, конституция болсын, кез келген нормативтік құжат, әдет ғұрып, салт дәстүр дейді. Оның барлығы сол мемлекеттегі өмір сүріп жатқан жаңағындай негізгі ұлттың тарихына байланысты. Біздің заңнама міндетті түрде жаңа сынау оның алдындағы яссылар болсын Шыңғыс хан, одан кейінгі Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның жеті жарғысынан белгілі бір дәрежеде соның мазмұнын өзіне сіңіреді деп айтса болады. Жеті жарғыда мысалы адамды өлімге қию өте аз фактор болды. Яғни адамды белгілі бір дәрежеде қоғамға сай жазалады, бірақ атуға, өлтіруге жол берген жоқ. Ал біздің конституциямен қазір салыстырып қарасақ, бізде Қазақстанда ату жоқ, ату жазасы жоқ. Бұның өзі осы демократиялық қоғаммен ұқсастығын көрсетіп тұр. А кеңес үкіметінің кезінде жаңа мен айтып өттім, ату жазасы басты рөлде орында тұрды. Сондықтан да біздің ұқсастығымыз демократияландырылуы жағынан ұқсайды. Яғни көшпелілердің заңы мен қазіргі заң бізде демократиялық жағынан бір-біріне ұқсайды деп айтуға болады. Қазан төңкерісінен кейін кеңестер құрамындағы тұңғыш мемлекеттік конституциямыз 1924 жылы, одан кейін 1937-1978 жылдары қабылданғанын баршамыз жақсы білеміз. Кеңестік кезеңде үш конституция болды. Бұл конституциялардың жалпы әрбір нормасы, әрбір бабы декларативтік сипатта болды. Яғни конституцияның ішінде көрінгенімен шынайы өмірде әрбір адамның, азаматтың қоғамдық бір бағытын, қоғамдық бір пайымын анықтаған жоқ деп айталамыз. Өйткені ол кездегі қоғамдық мемлекеттік мәселелердің барлығын орталық комитеттің, министрлер кеңесінің, жоғарғы кеңестің қаулылары шешіп отырды. Жалпы елбасы айтады, әрбір әрпінен де демократизмнің үні шығып тұратын 26 жылғы, 37 жылғы, 78 жылғы кеңестік конституциядан гөрі дейді, 1917-19 жыл қабылданған алаш зиялыларының конституциялық бағдарламасының конституционализмдік сипаты өте зор деп атап өтеді. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі 1993 жылы 28 қаңтарда қабылданған алғашқы атазаңымыз егемендігіміздің талаптарына толықтай жауап бере алмады. Алғашқы 93 жылғы конституция ол өтпелі заманның конституциясы болған, өтпелі мемлекет болды. Ол кезде мемлекетте тоқырау болды, тығырықта болды экономика. Сондықтан да ол жерде жаңдай екі жылдың ішінде көп жағдай өзгеріп кетті мемлекетте. Уақыт өте келе бұл конституцияның жаңа заманның талабына сай нарықтық экономикаға көшу бағытындағы мәселелерді шеше алмайтындығын уақыт көрсетті. Атап айтатын болсақ, меншік мәселесіне келгенде ол кездегі конституцияны жасаушылар жеке меншік деген институтқа түбегейлі қарсы болды. Өйткені біз қоғамдық меншік деген мәселеге үйрендік қой. Сондықтан да кейбір мәселелерге жеке меншіктің болу қажеттігі туралы ұғымға қарсы болды. Одан кейін жаңа айтып өткен мемлекеттік тіл мәселесі, бір ғана тілдің болуы, қос азаматтылық болу керек деген де сол кезде пікірлер айтылып өтірді. Енді ең басты мәселе 1993 жылғы конституцияның алғашқы кіріспе бөлімінде преамбуласында айтылады. Халықтың атынан өкілетті сөз айтуға жоғарғы кеңес пен президенттің құқығы бар деп жазылған. Яғни бұл конституциядан көріп тұрғанымыздай жоғары кеңестің өкілеттіліктерінің өте жоғары болғандығы. Міне осындай көптеген мәселелер шеше алмағандықтан мемлекетімізге жаңа бір талапқа сай
жаңа бір қоғамдықтарға төтеп берілатын негізгі заң жасау қажеттілігі туды. Осы мәселелердің бәрі ескеріле келе 1995 жылы 30 тамызда қазіргі қолданыстағы атазаң бүкіл халықтық референдум арқылы қабылданған болатын. Ең бастысы біздің республикамыз парламенттік республика еді 93 жылы бойынша, 95 жылы президенттік республика айналды. Оның себебі мынау мемлекетте тоқырау, құлдырау болған кезде, дағдарыс болған кезде, жаңа академик Зиманов айтып кеткендей, ол мемлекетте президенттік республика болған дұрыс. Себебі бір жаңа тұлғаға билікті шоғырландырса, жаңандай ондай құлдырап жатқан мемлекетті басқару жеңіл болады. Ол тіпті сонау ана Рим империясынан келе жатқан жағдай. Сол кездің өзінде жаңандай республикаларда дағдарыс болатқан кезде белгілі бір уақытта диктатурия орнатып отырған. Ол жаңа мемлекетті жинап алу үшін. Дүние жүзі бойынша ең көне конституция 1600 жылы жарық көрген Сан-Маринаның конституциясы болып есептеледі. Бұл конституция сонау 1300 жылы қалалық заңдардың жиынтығы ретінде қолданыста болған. Сан-Марино Еуропада, Италияда орналасқан ел. Жер аумағы небары 61 шаршы километр. Мемлекет билігі әрбір 6 айда капитан регенттері тағайындалатын 2 депутатқа жүктеледі. Мемлекеттік жоғарғы атқарушы органы бір палаталы үлкен бас кеңес. Тәуелсіздігіміздің тірегіне айналған атазаң мемлекет пен қоғамда орын алып отырған барлық саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың ілгері басуына, дамудың қайнар бастауына айналды. 18 жылдан бері мемлекет пен қоғамның дамуындағы өзгерістер демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнығу талпыныстарының бәрі атазаң қағидалары негізінде жүзеге асырылып келеді. Конституцияның мемлекеттің негізгі іргетасын қалауда өте маңызы зор. Неге десеңіз, әрбір мемлекетте тұрып жатқан азаматтың құқықтар мен бостандықтары беріледі бұл конституцияда. Сонымен қатар мемлекет әрбір азамат пен тұрғынға құқықтар мен бостандықтарын кешен бергеннен кейін әрбір азамат сол мемлекеттің алдындағы өзінің міндеттерін орындауға тырысады. Осы орайда мемлекетіміздің экономикалық дамуында, еліміздің саяси экономикалық дамуында бұл негізгі заңның рөлі өте зор. Өйткені конституция деген ол мемлекет пен қоғамның жай ғана айна тәрізді көрінісі емес, ол мемлекет пен қоғамның алға жылжитын әрбір қадамының негізгі бағыты. Сондықтан да конституция жалпы мемлекеттің негізгі заңы. Мемлекеттегі ең заңдық күші бар нормативтік құқықтық құжат. Бұл жерде мен атақты француз ойшылы Шарль Монтескьенің сөзін айтқым келеді. Ол былай деген екен: мен басқа бір мемлекетке барған кезде ол мемлекеттің заңнамасы жақсы ма, жаман ма деп айтпаймын дейді. Ол қаншалықты орындалады, жүзеге асырылады, соған қараймын дейді. Яғни біздегі заңдар қай уақытта болмасын ол жақсы жаман деп біле алмаймыз. Егер ол заң, қолданыстағы заңнама шынайы өмірге сәйкес келсе, ол жаңа осы өмірдегі қоғамдық қатынастарды реттеп отыруға шамасы келсе және реттеп отырса, ол дұрыс заңнама. Яғни ол қаншалықты жақсы жаман болса да ол сол қоғамның жаңдай сұраныстарына жауап беріп отыр деген сөз. Американың мәшһүр заңгер ғалымы бар, Луис Фридман деген. Сол заңгердің айтуы бойынша конституция дегеніміз елде қолданып жатқан жанды жоғарғы заң дейді. Сондықтан да бұл жанды жоғарғы заң болғандықтан оның белгілі бір мәселелерді толығымен 100% қамтуы мүмкін емес. Бұл мемлекеттегі ең негізгі заңдық құжат. Ал енді мемлекеттің өміріндегі азаматтардың әрбір қадамын негізгі заңда өлшеп пішу мүмкін емес. Сондықтан да мемлекеттік деңгейде, жалпынау жаһандық деңгейде атап өтетін болсақ, біздің конституциямыз мемлекетіміздің алдымызда қойылған саяси, экономикалық, әлеуметтік даму мәселелерін атқарып отыр деп айта аламыз. Әлемдегі ең түсініксіз конституция 1949 жылы қабылданған Үндістан конституциясы. 395 бап, 12 қосымша, 500 өзгерту мен 117400 сөзден тұратын заңдар жиынтығында бір мәселеге байланысты заң ережелері бір тарауда жинақталмастан конституцияның әр жерінде шашыраңқы түрде жазылған.
Заңнама Үндістан елінің барлық азаматтары бірдей біле бермейтін тілде жазылғандығы тағы бар. Бұндай келеңсіздік Конституцияға енгізілетін өзгертулердің ешбір тәртіппен жүргізілмейтіндігінің салдарынан туындап отыр. Бүгінгі ата заңымыздың басты принциптерін айта кеткен жөн. Олар ел басының ұсынысымен енгізілген төрт ұстаным. Біріншісі қоғамдық келісім және саяси тұрақтылық, екіншісі экономикалық даму, үшіншісі қазақстандық патриотизм, ал төртіншісі маңызды мәселелерді референдум жасау арқылы, парламентте дауыс беру арқылы шешу. Міне осы принциптердің кіргізілуіне заңгер мамандар қарсы болған екен. Нұрсұлтан Әбішұлы, бұл айтып отқан принциптеріңіз жай декларативтік мәселе. Бұл заңдық норма емес. Конституция дегеніміз ең негізгі заң. Бұл құқықтық құжат. Бұған бұндай жай ғана қағидаттар кірмеу керек деген дау талас тудырған екен. Сонда елбасы жоқ. Бұл принциптер кіру керек. Мен 20-дан астам шет елдердің конституцияларын оқып шықтым. Керек жерлерін конспектілеп алдым. Сол мемлекеттердің кейбір конституцияларында осындай бір идеяларды байқадым мен. Сонда не? Франция мемлекеті демократиялық мемлекет емес пе? Италия демократиялық мемлекет емес пе? Франция, Корея демократиялық мемлекет емес пе деп өзінің уәжін айтады екен. Кейбір мәселелерде заңгер ғалымдар пікірге көнбейді екен. Сонымен ол күнді бітіріп, екі жақ тарасып, келесі күні сол баптың қайтадан жазылуына жаңа идея, жаңа бір қарқын, жаңа бір күш салып жазылады. Тарихтағы ең бірінші заманауи конституция 1787 жылы 17 қыркүйекте қабылданған ақыштың ата заңы. Осы уақытқа дейін конституцияға американдықтар 27 рет толықтырулар мен өзгертулер енгізген. Жалпы заңнама 7 баптан тұрады. Ал Жапон халқының конституциясында елдің соғысқа қатысудан бас тартатындығы жазылған. Жапон мемлекеті бұл қадамға 2-ші дүниежүзілік соғыста жеңіліс тапқаннан кейін барған. Конституцияда Жапон халқының соғысты мемлекет тәуелсіздігіне қол жеткізетін әрекет ретінде қабылдамайтындығы және сол себепті соғыстан бас тартатындығы айтылған. Мың 1995 жылғы конституцияны талқылау кезеңінде еліміздегі беделді заңгерлерден бөлек Францияның конституциялық кеңесінің өкілдері, осы елдің мемлекеттік кеңесінің мүшелері, Ресей зерттеу орталығының ең беделді заңгерлері жобалық жұмыстың жоғары талқылау шараларына атсалысты. Тәуелсіздік тарихында тұңғыш рет бүкіл халықтық талқылауға салынған да, елдің көптеген пікірі ескерілген негізгі заңда осы 1995 жылы қабылданған конституция. Бізде осы 95 жылы конституцияны 1000-нан астам толықтырулар мен өзгертулер ұсынылды. Түрлі ұйымдар мен жаңа мемлекеттік органдар, жай азаматтардан, жоғары оқу орындарынан, басқа да ғылыми және басқа да орталардан түрлі ұсыныстар жасалды. Соның бәрі ескеріле отырып, заңгер ғалымдар, атақты біздің ғалымдар, саясаткер ғалымдар, саясаттанушы ғалымдар, философтар бәрі бірігіп, осындай жаңа конституцияның моделін жасап, кейін оны талқылап қабылдады. Жалпы конституцияның әлеуеті деген мәселе бар. Біздің конституциямыздың әлеуеті әлі толық таусылған жоқ. Оның әлеуеті әлі де әрбір азаматтың қоғамдық мүддесіне, әрбір азаматтың қажеттілігіне қызмет етеді деген ой айтқым келеді. Біздің конституциямыздың бірінші бабында жазылған, біздің мемлекетіміз құқықтық мемлекет. Ал құқықтық мемлекеттің басты белгісі ол әрбір азаматтың, әрбір лауазымды тұлғаның заңды құқықты сақтай білуі. Қоғамда құқықтың жоғары орында тұруы, жоғары рөлді атқаруы. Елбасы «Қазақстандық жол» атты кітабында 1995 жылғы конституция тақыр жерде пайда болған жоқ. Ол егеменді Қазақстанда конституциялық жүйені орнату үшін бұрыннан жинақталған тәжірибелерді, сонымен қатар біздің жағдайымызға сәйкес келетін ең прогрессшіл шетелдік тәжірибелерді барынша толығымен пайдаланған еді. Сондықтан кімде-кім біздің негізгі заңымыздың рухы мен маңызын түсінгісі келсе, онда оны жасаудың, қалыптастырудың тарихын жақсы білу керек деген екен. Ал бүгін біз осы шынайы тарихтың бетпердесін бірге аштық деп ойлаймын. Мереке құтты болсын. Ел тірегіне айналған ата заңымыздың айбыны асқақтай берсін ағайын. Сау болыңыздар.